Кеше акшы болсын эфирде Караша Шеркеш өкмөт телерадиокомпаниядын ногай бөлүгү беремиз соңку кабарлар. Казан айының 5-инде кыралымызда окутуучудун күнүн белгиледилер. Сонун байланыста Черкес каласында юртумуздун окутуучуларын өрмөтлөө кечилеги өзгө. Озган юмада Караша Шеркеш Республикасынын өкмөттүк телерадиокомпаниясынын тамадасынын орунбасары региондук департаменттин жетекчиси Рифат Сабитов жоклады. Яңылардан Москвада 4-ші Саулай Россиялык бағдылар ара форум озды. Оның ұйғынлаушыларының бірісі ердесіміз Батыр Матакаев болады. СКФО бойынша Россиядың МВД управлениясының құлықшылары Запорож областыны гуманитарлық ярдамды әзірледілер. Полиция кулукшылары мындай гуманитарлык көмекті экинчи кере узатадылар. Айтпага азыктамак затларын олар өз амалларын алганлар. Буйыл полицейскилер 10 тонна емек, ун, ер алма, түрлі консервалар салдылар. Гуманитарлы ярдам област администрациясына иверілген. Олар болса, оны керексегінген адемлер ары үлесе екілер. Казан айының 5-инде кыралымызда окутуучудун күнүн белгиледилер. Сонун байланыста Черкес каласында юртумуздун окутуучуларын өрмөтлөө кечилиги озду. Сыйлы окутуучулар, билимлендирүү отанлардын кулукчулары, педагогикалык истин ветеранлары, мен сиздин барыңызды окутуучудун күнү менен кутлайман. Сиздин кесибиде биринчилей балады сүйүп билүү икон орунду тутады. Ар саби менен бир тил табуу, билимиң менен болганың ман, ийган сулубуң ман, окуушу ман бөлүшүү бек бахалы эм халал ыс. Сиздин колуңузда тагы бир маанилүү кулук. Сиз балаларды өз элин өрмөтлөө, сыйлоо сүйүү боюнча икон кулукту жүргүзөсүз. В первую очередь обратиться к вам, чтобы вы дали свои предложения, как нам провести в республике этот год, какие мероприятия, на что сделать акцент, уклон, чтобы мы действительно его провели на самом высоком организационном уровне. Бойыл республикадың 100 юлығының қалавында оқудың сапатлығын игілендірумен байланыста икон құлық юргістілген. Яшарлық юртларымыздың бірінде яңы бектеп құрылған. Яс яуқадың емсабилердің болымлығын демеулеу бойынша орталық әрекетлейді. Республикадың мектеплерінде 113 точка роста орталықлары ашылған деді сөзінде республикадың басшысы. Байраман байланыста Караша Шеркеш Республикасында слейтаган баленши педагоглар түрлі дережелі сауғалармен белгілендилер. Сүйтіп сауғаға тиісті болғанлардың санында бізім бауырдасыларды. Кумратова Алиме Аджимуратовна, өзім Тоқтамыстан, Көбеков Катайдың қызымын, көтіріңізді білес кім кен Көбеков Катай. Школда құлық етемін уже 40 жылдан берді. Бізім балаларымызды оқытамын. На қиын құлықты мен өзім деп сайлаған жоқпын. Мен өзім атама, әптеме, қардашыма қарап соғылықты сүйіп бардым. Менің атам 15 жылдың ішінде директор школы болып құлық еткен Тоқтамыстың школында. Көтеріңізді білесіз, сөйлеуге икон халықта. Әптем Найме английский язықты береді. Алақауын школында уже 43 жыл құлық етеді. Кардашым Энвера Джимуратович Карачаевскте университетте кулук этеди. Ода 40 жылдан артык кулук этеди онда. Биздин айел деп айтсаң, династия демей болак. Менин таа да атамын балалары да школдарда учителдер болуп этедилер. Өзүм кулугумду бек сүйөмүн. Мына бүгүн менин кулугумду почетный грамотаман бергендерине де өзім разыман бек. Оқытушыларды на байрамман құтылайман. Саулық сағынамын. Ауырмаңыз, сызламаңыз. Балалардың қасында, көп ел өзіңіздің балаларыңыздың қасында, оқытушыларыңыздың қасында құры игілік көріп, солардың игіліклеріне зауқланып, яшағынан сізге алақ етсін. Әрдайымды ардайымды көтеріңізде де саулық болсын. Ардайымды аркамыңызде де, үйіңізде де, мектебіңізде де құры игілік болғанын аңғарасыз.
Айтпағы 2023 ел оқытушының елі деп белгіленген. Россиядың правительство бұйрығыман білімлендіру тармақта педагогларды яңғыша азырлеу бойынша концепция алынған. Тамбыз айының бірінен алып, қыралымыздың саулы регионларында яңы федерал есіқларман ісілекілер. Бас есап, оқушыларды патриотлық кепте тербиялау. Сондай болып, 2023 елдан алып бары мектеплер «Менім мектебім» деп аталған федералық білдіру системаға қосылақлар. Рабет Кокова, Альбина Ламкова, Али Бастанов, соңғы хабарлар. Озған юмада Қарашай Шеркеш Республикасының үкіметлік телерадиокомпаниясының тамадасының орынбасары, регионлық департаментінің етекшісі Рифат Сабитов йоқлады. Оға республикадың маданиятының ат қазанған құлықшысы деген өрмет атты берділер. Толық хабар Алимат Матакаевадың репортажында. Рифат Сабитов панелогыс бойынша Қарашай Шеркеш Республикасының башысы Рашид Семрезов қонақты регионға етіліне таған ес үшін мүсіреуін білдірді. Қарашай Шеркеш Республикасының 100 еліғында федералық канал ман юртымыз ақында көплеген берулер дәзірленгенлер. Сонман біргесіне Рифат Сабитов мүллет республикаларда телевизиненің орнын белгіледі. Керу Кавказға ардайымда айрым ес берледі. Мұнда алимет бай адетлері болған көп мүлетлі халқ яшайды. Тек түнеулерді Москвада үш Керу Кавказ республикалардың мерекелері белгіленді. Сіздің республикаңыз сонда икон ескі дайымда тиісі деді өзінің сөзінде Рифат Сабитов. Рашид Семрезов ерлі телерадиокомпанияларының етімісілі әрекетлеуін де белгілі болды. Телевидение М-радио ол власть органдарман адемлер арасында көпір болады. Көп ерде журналистлер властьтың етіспелуклеріне көрсетеділер, деді ол. Көп ерде біз журналистерге мүсіреулеміз. Негересен бірер мәселерге оқында ес бермейді олтырасын. Ем бұй ерде ярдымға бізім көлемлік білдіру амалары келеділер, деді Рашид Семрезов. Елғыстың ызында Рашид Семрезов сыйлы қонаққа регионымыздың өрленуіне кіргісті таған өзлік өлісі үшін Қарашай Шеркеш Республикасының маданиятының ат қазанған құлықшысы деген өрметлі ат берді. Айтып озваға тиесілі Рифат Сабитов, политика ілімлерінің кандидаты, Россиядың правительствасының барғыларының иесі, маданиятның сыйлы құлықшысы. 2015 елден алып, ТЭФИ барғысының төрешілерінің ағзасы. Алимат Матакаева, Мадина Каракетова, Олег Молхожев, соңғы хабарлар. Сентябрь айының соңында Москвада 4-ші саулай россиялық банклар ара форум өзді. Оның үйгінлаушыларының бірісі өзіде форумның бірінші күнін жүргізуші Батыр Матакаев болады. Форумда қайдай яңылықлар ақында сөз барған ақында Алимат Матакаевадың сюжетінде. Сосындай икон ем манелі әпшілердің жиыны бізім қыралымызда 4-ші кере озады. Мұнда бұйыл заманға келісті өткір сұраулар күн есігіне салынған еділер. Ол ем санкциялар әлде құлық өтуі, ем ортайым кішкі бизнестің өрлену йоллары, банклерді өкметтік демеулеу еменді де көп басқа сұраулар. Бұ икон форумды жүргізіпеге деп бізім ердесіміз егіт ем бұ тармақта икон сұлыбы болған Батыр Матакаевке тапшырылды. Біз оға бізім сұрауларымызға жауапламаға тіледік. Батыр, салам, амаламаның ақына хабарласаң екен. Сау бол, Алимат. Салам алейкум, ямағат. Сен айтқандай озған сайлы мында Москва қаласында Арбат орамында Саулай Россиядың 4-ші банковский форум озды. Қатынасатанын банклердің арасында ең икон банклерді бар еді, орта әм кішкі регионлардан кейін банклерді бар еді. Орта әм кішкі бизнесмен күресетін банктегі басшылары қатынасқан со форумға да мені модератор ведущий етіп шақырдылар. 15 жыл ортайым кіші бизнесмен күресесің, банклермен қатынасасың, сықыраулармен да қатынайсың деп, со сұраулармен алыстық. Форумға келген регионларды санасақ, Краснодар, Ростов, Казань, Новосибирск, Уфа дегендей сонды регионлар болын. Форумда үш асыл сұрауды көтерділер. Бірінші бизнес анализат болақты, екіншісі банклер қайтып шілікті, үшіншісі қыралман алысатпан таварман немен қалай шілегенлерін соны білгендей сорадылар. Ашы со форумы қатынасқанымға бек өктен болды, қыралымға мүлетімге пайдамыз тие болса қалай аруды деп сүйіндік. Ислам банкинг деген зат соңғы елларда көп естіле тұрады. Оның манесі, оннан дартық пайда сақында дайсаң екен, Батыр.
Сөйлөгү кризис заманда экономикада ислам банкинге сойтан системалар керек деп билемин. Куру процент берип, проценттен да көп акча алмай, сөйлөгү күндөрдө 10 процентмен бирөө деп иштей алактуу. Сондан себеп кралыбыз, өкмөтүбүз жардамдашып келисе таанларга кошулуп, келиштире алмай таанда бек кыйнамай кулугу сөйлөр тыныч болот деп билебиз. Сөзатларды эдик үчүн элбетте реформалар болмак болот. Ошол реформаларды эткенден соң да кулугу этпей адам керек. Ногай халкыбыз бүгүнге деп биргесек банкты эслей таанып балдарды өстүргөн ясия укабыз бар. Сондан себеп халкыбызга жардамдашпага азырбыз деп билемин. Форумның барысында оның қатнасушылары яңы ойларман бөлістілер келім алудың йолларын қырал яқтан ярдамды ем біргелес ісілесі уақында ой тоқтасылар алдылар. Амаламаның ұйғынлаушылары аудиториум конференц групп біргуының тамадасының атынан бізім ердесіміз ямағаршылық әрекетші сұлплы банкер Батыр Матакаевке мүсіреу хат ұзаттылар. Алимат Матакаев соңы хабарлар. Сөйлі болса рекламадың заманы ерек кетпеңіз. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-9200. Семь утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Донбайе мы вещаем на частоте 104. Туристы Донбайя уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Виспор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102.8 и слушайте Радио России в Абхазии, Зеленчукской, Тиберде, Учкулаве. Быйыл Карачай шахардан тәбәрлеге дәре газ бұрғыланы тартып бұжар мұрат барды. Черкесск хабы зғоку медейш зубейтым зағазы көжініға оқуға хыршы көчінуш. Нола районда яңы сатсалық манелігі олған меканабын құрылысы басланяқ. Абаза район акыт көрпінілі адзы агазадра көріц айп зихара қызлы. Еге амлю көрі аша ахтырылы анхараква аушид. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. От каждого выданного чека уплачиваются налоги. Требуя чек, ты способствуешь сокращению размеров теневой экономики и пополняешь бюджет своей страны. Требуя чек, ты проявляешь патриотизм. Твоя страна – это люди, которые в ней живут. Благодаря налогам в нашей школе сделали ремонт и оборудовали классы новейшими технологиями. Благодаря налогам я могу получать пособие по уходу за ребенком. У нас есть возможность развивать качество медицинских услуг. Своевременная уплата налогов обеспечивает стране безопасность, финансовую стабильность и развитие экономики, а значит, делает счастливыми ее граждан. Государственная телерадиокомпания «Карачаево-Черкесия» приглашает на постоянную работу телеоператора. Требования: опыт работы, знание основ композиции и принцип видеосъемки. Обращаться по номеру код 8 878 2 22 02 50. Просыпайтесь, ребята, мы вас всех ждем. Мы там были, и мы опять собираемся туда выдвигаться. Есть желание у кого помочь?
помочь нашему государству в трудное время. Пожалуйста, все вперед. Руководством страны приняты дополнительные меры поддержки участников специальной военной операции. Они наделяются статусом ветеранов боевых действий и получают дополнительные социальные гарантии. Военнослужащие, заключившие контракт для прохождения службы в зоне специальной военной операции в составе именной роты Карачаево-Черкесии, получат региональную единовременную выплату 200 тысяч рублей. Служба по контракту – твой выбор. Түнеулерді икон халқ ауылында Ноғай районының Айтулы Шабден командасының ветеранларының елғысы озды. Елғыстан толы хабар Алимат Матакаеваның сюжетінде. Бүгін икон халқ ауылының ерлі түзілісінің құлықшылары ауыл кітапханасымен біргелес, мәдениет үйінде түрлі уақытларда Шабден футбол командасында ойнаған сыйлы футболшыларды сыпырадың түгірені еділәр. Бірінші ойынлар, достылар, базыласылар, бар затта ясы иконлердің есілерінде берік сақланғанлар. Шабден басланғал бәсе Түркменов Жамболаттан. Бізде футбольный команда образовательскен заманда ауылда 2-3 команда бар еді. Со 2-3 командадан жиылып, 65-й годларда Ямболатын несімен футбольный команда Шабден деп атылды. Ауылда футбол бек күшледі, міне біз ветті. Біз ветті Унаджев Тахир, Аюбов Анатолий, Джагапиров Магомед, ені солар Джимакулов Шахим, көп-көп яслар, міне біздің орамында Сикалиев Сеперви, Сикалиев Мысави, Сикалиев Ахлау. Ну, разные поколениялерде, разные аулар. Міне Кубековтер, Муниевар, Анзор, Алик, Славик, Мунир. Ну, разные поколениялерде аулы. Енді сөйтіп, күшті болып, даже міне, біз первенство края баратан заманда, мынан клубтан келіп, отырықшылар тиеп, ГАЗ-53 машинмен, почти Ростовский, Ростовтың границасы вратаны футбол ойнама. Мында жиылған неше арқа, неше бір несіл бар сізде футболмен қарлегендер. Борис, мен сізге қаратқым келеді сөзді. Сіздің несіліңізде де, сіздің арқаңызда да әлбетте футболды сүйгендер болған. Сіз со футболшылардың, футболды бек сүйетін адамдардың бірісісіз. Сіз өзіңіздің міне ескерулеріңіз ақына айтсаңыз екен, есіңізде не зат қалғанды? Аша, мен футболды со басқа яслардай сүйкөлдерге қарап сүйгөмен әкетпеселер де шеп елапта баратаны қартларынан біз тәкеттіңізді деп аняқа выискі бар ойналса. Басында сұрады ойнап басланмайды. Онасын тока кірістіп бастайдар. Тренировка барып, мен сөйтіп футболдың мәнесі сол. Зауырбек айтқандай, біз бек сүйеміз, біздің ауылымыз. Новай, міне адамлар сәулем лайды отыратайын ясса да, міне неше пәкәлене отырат лайды. Таулаймызда бек сүйеміз футболды. Айтырлыға Шабден ау. Ау крайда да, областта да айтырлыған сонды ару команда Ноғай ауылының командасы. Өмірі әкішкелерге де тілегімді сол. Слайдлар сон еді бізім. Барған сайын көтерісіндер айтырсындар тағы. Сыпырадың төңірегіндегі ясы иконлер бұл команданың сыйын естіруге, спортта ол балалар арасын өрлендіруге көп күш салған адамдар ақында ескерділер. Олардың бірісі Шабденнің өсуіне, футбол ойының өрлендіруіне яшауының аслам кесегін бағыслаған Мұрат Байысов болады. Мұраттың аты ұйтылмасын деп, ну нерде де, міне ауылда уже нетеді. Мен оны узаконить етіп, арутып арқа салып, даже Мұраттың карты болсын, или бір шей заказады етіп, аты ұйтылмасын деп, ол бек көп икон зат еткен, именно футболға Мұрат. Мұрат. Соның аты ұйтылмасын деп, стадионның креаторған ерінде арқа етіп, арут ярасық етіп, картын салып нанын. И ел сайын соға бір күн выбирать етіп, турнир етілмерек. Турнир етілсе, бізді ол тағы да бек көтерімізді жияқ. Қайтып келгесізді футболға? Қайғадыр ойнағас, сіздің есіңізді незатпан белгілі болған сол футболда Шабденде ойнаған елларыңыз? Мені футболға, неткен спортқа үйреткендер Байысов Мұрат Касымович, ММ Двайродный ағаларым Анзор Кубеков, Кубеков Алик, Кубеков Энвер,
Мне мунирмен мыз бір яслымыз. Соверде өскөміз. Соғырдан қарап, оры бізді үйреткенер. Али Кубеков озымында бізге топларын әр еуады. Кирзови нелерден, етіктен, топететан етті, өзі тұхып-тұхып, со топпан ішіне камера салып, сөйтіп ақырдың мунирардың қасында тереклер бар еді. Сөйтіп тереклердің арасында біреу тұрып, сөйтіп ойнап, басылағамыз біз. Елғыз бек елі кепте озды. Сыйлы ауылдасылар көп ескерулер мен бөлістілер алдыдағы мұратлар ақында айттылар. Бұл Әлемет Елғыстан толы репортажды келек берулеріміздің бірісінде берейік біз. Алимат Матакаева, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Тереклі мектеп ауылында Сыраждын Батыров атлы саният мектепті белгілі композитор, ерші, Қарашай Шеркеш Республикадың сыйлы мәдениет құлықшысы Ренат Джанибеков пен елғыз озды. Елғыздың қалабында Ренат саният оқушыларына вокал бойынша мастер-класслар озғарды, түрлі саз маслағатларын берді. Сонымен біргесіне қонақ домбыра шалып, райылды ойнап, инглис әм ноғай саз шығармаларын естірді. Мұрыза қызым алған едім байдырды. Ноғайымай ершілардым байдырды. Ноғайымай ершілардым. Көп болмай республикамыздың басшысы түрлі тармақларда басқаланған әдімелерімізді өкімет сауғаларына тиісілі етті. Олардың арасында Икон Халқ ауылының мәдениет үйінің басшысы Мұратхан Түркменова. Мұратхан, түнеңлерді сіз Қарашай Шеркеш Республикасының сыйлы мәдениет құлықшысы деген атқа тиісілендіңіз. Қайырлы сәтке деймен оннан да жоғары дәрежелі атларға тиісілендіңіз. Сол сүйінішілі хабарды қалай жолықтыңыз, кім айтты? Сау болсын деп айтаман, бізім иконеті құлықтытан Владимир Әмірбеевичке, Марина Қаншубеевнаға, Сор Көтерекарлеп, мынадай күнге жеткенге мені сау болсын деп айтаман. Бірнеше жылдардың бойында сіз Икон Халқ ауылының мәдениет үйін басшылайсыз. Әлбетте, өнершілік пен яратушылық пен қарлейтан адамлар ол халықтың көркі, халықтың намысы, халықтың сыйы деп айтпа болады. Сонда әлде, міне мәдениет үйіңізде қайдай көплер бар? Икон Халқ ауылының мәдениет үйін өрлендіру бойынша қайдай құлықлар бардырасыз? Мен бірінші қайтамында құлыққа келген заманда 2005 жылда. Аше ол заманда ясық біраз кішкей балаларды алып, балаларды бас деп ерлатып үйретіп басладым, оны соң ақыртынан ойнатып басладым. Балаларымыз сөйтіп көтеріліп, өзін айттырдылар ансамбль Алтын Шаш деп. Оны соң мен бір кесек бір құлығыт бүйтірдім. 2013 жылда тағы артыма айтып келдім, екінші қайта директор деп садылар. Кегемен құлығытымыз бізде мұнда үш коллектив бар. Біреусі өзін айттырған өмірлі келеатырған ансамбль Алтынай, руководителі Нанық Секалиева, екінші яс ансамбль, ансамбль Юлдыз, руководителі Насыпхан Секалиева, менің ансамблім Алтын Шаш. Құлығымыз барадару, балалар ойнап та біледілер, ерлап та біледілер, көп яққа шығадар балаларымыз. Мені Насыпхан балары апрелде Красадарға шығып, икон фестивальден бірінші мест алып кегендер. Балар сүйініп, грамоталарман. Разалығымды береме бізім советтің басшы Динара Якубовнаға бек көп ярдам етеді. Тілеген тілегімізді көтері ерге түсірмей, бізге көтері ярдам етіп тұрады. Көттер затпанда. Мына зат керектен бізім клубта көтері жоқ. Костюмнет былтыр 230 мың метке. Ансамбль Юлдызға беге расықлы костюмдер тікті. Мұратхан, етікшілі құлықта менің ойымша бас есап, ол барысымен бір тіл табу, татымлық ауасын тұзу болады. Сонда әлде, сіздің төгіреңізге қайдай адамлар жиылған? Кімлермен сіз құлық етесіз? Біз бір боп құлық өтеміз, коллектив бізде Иконту, бізде Нина Секалиева, уже мұнда құлық өтетаны 40 ел болады.
Насыпхан Кулгуттаны Сикалиева, о 8 жыл болады Кулгуттаны. Табамыз, бір-бірімізге ярдам дейтеміз. Бізге бек еңіл болады. Бізім клубта концерт болса, өзіміз біргуді тілемей, өзіміз озғарамыз. Үш коллективте репертуар, икон. Балар ем верлайдар, ем ойнайдар. Нинада бұрынғы тартуларға ару ойындар бар. Насыпханда современный танцы, көтірі балаларды сауы ойынға да үйретеді. Вот. Мендікі басынама, мен балаларым ерлайдар. Мұратхан, ер арқалы халықтың жүрегінде қозғап болады, елатып та, сүйіндіріп те, күлетіп те болады. Сонда әлде, сөйлігі заманда, ямағат арасында, халқымыз қайды ерларды мақұл көреді? Халық сүйеді еңіл, тынышлы сөзбен язылған ерларды, сонарды жүректеріне бек саладылар. Балалар да кішкей болып, ярасық болып шықса, көтірі көздері ярқ-құрық болып, балады сүймей ойлаймын, көтіресте балады сүйеді, зауқанадылар көтере. Бізге береді, разылықларын береді бізге. Балаларда репертуары қосыла береді. Сіз білесіз, менде альбомда бар еді, 13-20, оннан басқа да мына 8 жылдың ішінде бек көп қосқама ерлар. Сөйле уже қарайман, біраз бізде разнообразие болсын деп, бірде болып бармақ деп, Россия адынақтан да ерлаймыз қайым, Ромашка адынақтан да ерлаймыз балалар. Қайым, абайымыз, нақтынан да ерлаймыз. Сөйтіп, біразда болсын, концерт болын замада, бізде түрлі-түрлі номерлер болсын деп, соны заттарға шалсамыз. Яңы ерларымға мен бек разалығымды беремен, бізім ауылдос бекару ясымыз бар, Виталий Кумуков. Мен онаға айттырамын, мені мұнда қайтсаң, сен көтір книга шығарасың. Күн сайын мені қайды тема бересін, сонды темаға көтірі язып тұрады, көтірі бек разыма Виталике. Сау осын, менің соңы язған ерларым, сауы сөздерін язған ма Виталик. Сау осын, көтірі сонды ясарымыз бізде көп болсын. Ең икон мұрадыңыз? Менің мұрадым, көтірі сосы, мына құлғыты таң еріміз, көтірі Заңғырап, Салой Республикаға, көтірі сосы ансамбльеріміз айттырып, көтірі Ноғай халқымыз көтеріліп, көтірі сағынаман құры тұншылықты мұна сөйлеуі қиын заманда. Аманшылықты сағынаман, көтірі берекет сағынаман, арбір айелге көтірі заманда біреуде мұңаймай аруы бешқаны ялайтысын. Түнеуінлерді табиат дүниясы деп аталынған яңы түрлі түслі кітап дүния көрді. Түзуші белгілі шайыр әм Қарашай Шеркеш Республикасының сыйлы журналисті Асан Найманов. Кітапта түгірік табиатымызда яшайтаған януарлардың, айуанлардың, құсылайлардың, балықлардың, тереклердің, өсімліклердің, шешекейлердің ақында қызықлы білдірулер кіргізілген. Арқайсы ярасық түсілі дұрбатларман көрсетілген. Олардың яшаулары ақында кітаптың бетлерінен балалардан алып ясы иконлерге дейім көп сейірлі әлемет затларды білмейі болақ. Кітаптағы білдірулердің көбісі Ноғайша орысша сөзліктен Маметеке Адабиат Суретлеу журналының Ноғай Дауысы газетасының бетлерінен қолданылғандар. Кітап саулайы 5 бөліктен түзілген. Ейінтіқта барысы 150 бет. Сөзсізде бұл кітап тек табиатты сүйушілерге тұл, балалар бауларының тербеланушыларына, ортақ білімлендіру мектеплердің оқушыларына, ата-аналарға, сабилерге Ноғай тілімізді үйренуде пайдасын әкелейік. Сыйлы олдасылар, мен сізбен аманласаман алдыда күн әлі ақында қысқа білдіру. Яқшылықпен қалыңыз. Бүгін қазан айының 10-ында Қарашай Шеркеш Республикада күн аралас бұлтты. Шеркес қаласында кеше ауа 9 градус, күндіз 18. Ноғай районында күн аралас бұлтты, кеше 10 градус, күндіз 18-ге дейін.